қызыл көзін ашқанда сынық сүйем баспалға. Сары көзін ашқанда қарап қалма аспанға. Жасыл көзін ашқанда өте бергін жасқанба. Жол жүру ережесін реттеп тұратын бағдаршамның қызметін бүлдіршіндерге осылайша өлеңмен оңай жеткізе аламыз. Ал оларды жаяу жүргіншінің ғана емес, жүргізушінің ролінде де сынап көрсе тіптен жақсы. Мұндай бастаманы Астанадағы Everycum Cars қалашығы қолға алды. Балалардың жолдағы қауіпсіздігі. Осындай атаумен өтетін акция аясында Ішкі істер департаменті қаладағы бірінші сынып оқушыларына шеберлік сабағын өткізді. Бұл шара бойынша инспекторлар қалашық ішінде балғындарға алдымен жол ережесін түсіндірді. Кейін әрқайсына жеке көлік беріп, алған білімін тәжірибе жүзінде байқап көруге жағдай жасады. Балалар осында келіп алдымен көлікті жалғалады. Біздің нұсқаушыларымыз оларға үш кезеңнен тұратын нұсқаулық бойынша кеңес береді. Бірінші кезеңде жалпы ережені түсіндірсе, екінші кезеңде көлікпен жүргізеді. Ал соңында балалардан емтихан қабылдап, жүргізуші куәлігі табыс етіледі. Әрине, бұл куәлік тек қалашық ішінде ғана жарамды. Бірақ соның өзінде де осы құжатты алу үшін бүлдіршіндер өздерінің автосауаттылығын арттырады. Қалашық балаларды таңғы 10-нан кешкі 10-ға дейін кез келген уақытта қабылдауға дайын. Бағасы да қол жетімді. Сағат 10:00-ден 14:00-ге дейін 500 теңге болса, 14:00-ден түнгі 10-ға дейін 1000 теңге төлейсіз. Балаларға өте ұнады, біздер де бүгін қатыстық. Сертификат алдық. Жолда жүру ережелерін үйреніп жатырмыз. Үлкен рахмет. Осы автокөліктер көптеп ашыла берсін. Сонда Ішкі істер департаментінің мәліметінше жыл басынан бері 29 жол көлік оқиғасы тіркелген. Оның ішінде 2 бала қаза тауып, 27 бүлдіршін жарақат алған. Бұдан бөлек 7 бала белгіленбеген жерден өтіп, ереже бұзған. Міне осындай олқылыққа жол бермес үшін автоқалашық сынды жобалардың жүзеге асырылуы көңіл қуантады. Жол тәртібін білейік, аман-есен жүрейік.